Барлықтарыңызға сәлем. Менің осы каналыма тіркеліп, қолдау білдіріп отырыңыздар. Бүгін кешегі уәде бергенімдей себет нанымыздың қалай жасалу керек жолдарын көрсететін боламын. Мінекей, каналға тіркеліп, қолдау білдіріңіздер. Кешегідей сол тағы да құрамы кешеде көрсетіп өткен, бүгінде тағы да салып қойдым құрамын. Бұл жерде су, сүт, қант, май және дрожжымыз, жұмыртқа, тұзымызды бәрін араластырып аламыз. Бұл жерде себет нанға және сәукеле нанымыздың құрамына арналған қамыр. Ал егер сіз тек қана сәукеле нанын жасаймын или себет нанның өзін жасаймын дейтін болсаңыз, құрамын азайтып жасасаңыздар болады. Өте дәмді рецепт. Қамырды илеп алып, 2 сағатқа қалдыратын боламыз. Қамырдың дәмі өте дәмді. Жасап көріңіздер. Дәл осы рецептпен жасасаңыздар, еш өкінбейсіздер. Өте дәмді қамыр дайын болады. Нанымыздың дәмі өте дәмді болып шығады. Себет нанымыздың да, сәукеле нанымыздың да құрамдары бірдей. Тек қана жасалу жолдары ғана өзгеше, ерекше, өзіндік ерекшеліктері бар. Қамырымызды 2 сағатқа жауып, жылы жерде көтерілгенше қойып қоямыз. Енді бізге қамырымыздан 40 граммнан 3 штук, ол ручкасына керек болады. Себет нанымыздың 3 штук керек болады, және жиегіне 100 граммнан 3 штук керек болады, және негізгі қамырымыз 300 грамм. Сонымен біз қазір бастаймыз. Бірінші бізге негізгі қамырымызды жасап аламыз. Сұйық маймен жасасаңыз да болады. Или болмаса азғана ұн қосып жасасаңыз да болады. Сізге қалай ыңғайлы? Маған сұйық маймен жасаған ыңғайлы. Ол үшін біз оқтаумен нанымызды кішкене жазып алатын боламыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай етіп жасасаңыздар болады. Видеоны қосып қойып жасасаңыздар болады. Ұзындығы 30 сантиметр, ені 18 сантиметр болады. Дөңгелек кескішімізді қатты қолымызбен басып отырып жасап алатын боламыз. Сәукеле нандікіндей қылып шетіне дейін жеткізбейміз, шетінен қалдырып қоямыз бұл жерде. Видеода көріп тұрғандарыңыздай шетінде қалады осындай
ортасын ғана жасайтын боламыз. Шет жақтары осылай қалатын болады. Оны қазір мен алдын ала дайындап қойғам кастрюльге, фольганы жауып дайындап қойғам. Мен соның үстіне сетка нанымды орналастырдым. Кез келген кішкентайлау кастрюльдеріңіз болса, соған осылай бірінші фольгамен орап, бірақ кастрюль темірден болу керек. Себебі біз духовкаға салатын болғандықтан темір ыдыс болу керек. Осылай 30 сантиметрден грамм қамырымызды осылай жасап, оны өріп алатын боламыз. Бұл қамырдың ручкасына дайындалған қамыр. Өріп дайындап қоятын боламыз. Бір ыдысқа салып, бетін жауып қоюымыз керек. Себебі беті қатып қалмау үшін бетін сүлгімен жауып қоямыз. Және де лағман созғандай қылып 100 граммнан өлшеп алған 3 қамырымызды осылай созып аламыз. 80 сантиметр қылып созып алсаңдар болады. Бұны да дәл солай өріп шығатын боламыз. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Көптеген көрермендер каналға тіркелмей көреді екен мені. Келіп барып көрулеріңізді өтінемін. Осылай. Бетін жауып қоямыз, кеуіп қалмас үшін. Бізде мына жерде біздің духовкадағы сеточка себеттің негізгі бөлігін пісіріп алдық. Енді ручкасын пісіреміз. Ол үшін кішкене ручкасы көтеріліп тұру үшін бізде кастрюлеміздің асты табаны осындай не болғасын, осының астына фольгадан қойып көтеріп қойдым. Осылай пісіретін болам. Мінекей жиегінде пісіріп алдым. Енді сіздер бұны зубочисткамен или болмаса зубочистка кішкентай десеңіздер, спачканың көмегімен сындырып осылай түйреп алсаңыздар болады.
Пачкамен түйрегендеріңіз жақсы, негізі қатты ұстап тұратын болады. Менде пачка болмады, мен зубочисткамен түйредім. Мінекей, менің себет наным дайын болды. Каналға тіркеліп, лайк басып, қолдау білдіріп отырыңыздар. Түсінбеген сұрақтарыңыз болса, комментарийде сіздерден сұрақтар күтетін боламын. Түсінбеген жерлеріңізді сұрасаңыздар болады. Әрдайым жауап беруге тырысамын. Назарларыңызға рахмет. Дәл осындай себет нанын пісіруге болады.